Шымкент қалалық төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру бөлімшелеріне жаңа дезинфекциялық дәліз орнатылды. Бұл мамандандырылған жасақтармен жеке құрамның барынша қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жүзеге асырылып отыр. Аталмыш құрылғыны өрт сөндіру мамандары өздері жасап шығарған. Бұл жүйенің тиімділігі қызметкерлердің сырт киімдерін де залалсыздандыруға мүмкіндік береді. Айталық, мұнда күнделікті таңертең жұмысқа кірер алдында барлық сақтық, қызметкерлердің алдымен тепловизор арқылы дене қызуы өлшенсе, әрмен қарай олар дезинфекциялық дәлізден өтеді. Сонымен қатар мамандандырылған жасақтың өрт сөндірушілері телефон арқылы келіп түскен хабарламалар бойынша өрт сөндіруге шығып, қайта оралған кезде арнайы киімдерін осы дәліз арқылы түгел залалсыздандырып, бөлім аумағына кіруі тиіс. Бұл сақтық шаралардың барлығы қауіпті індеттің алдын алуға бағытталған. Дезинфекциялық туннель қойдық. Ол бірінші рет Шымкент қаласында біз қойдық, оны көрсетіп жатырмыз. Бұны мына өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері өздері ойлап тауып, оның ішінде жаңағы хлор мен раствор жаңағыдай шашып, денедегі қандай да бір микробтар болатын болса, соны өлтіреді. Әсіресе біздің қызметкерлер өртке барып келгеннен кейін міндетті түрде дезинфекциялық туннельден өткізіп, ары қарай жұмыстарын жасаймыз. Және барлық өрт сөндіру бөлімдерінің бәрін жаңа тазарту жұмыстарын, дезинфекциялау жұмыстары жасалып жатыр. Ал енді қазіргі таңда өзіңіз көріп отырған бұл дезинфекциялық туннельдің тағы да бір жақсы, ол киімдерін. Біз қолымызды жуамыз антисептикпен, сабынмен дайындаймыз, маска киеміз. Оның бәрі жақсы, дұрыс істелініп жатқан жұмыс. А бірақ мынау туннель, ол адамның сыртындағы киімінде киген, егер онда вирус болатын болса, біз соны өлтіру мақсатында істеп жатырмыз. Бұның барлығы жеке құрамның қауіпсіздігі. Енді өздеріңіз көріп жатсыз ғой, үйден шықпай, өзіміз үйде отырып, мынау ауруды ары қарай таратпаудың мақсатында үлкен жұмыстар жасалып жатыр әкімдік тарапынан. Қала әкімінің шешімін, барлық мемлекет басшысының шешімдерін бәрін біз мұлжытпай орындап, жеке құрамның қауіпсіздігі үшін барлық дезинфекциялық жұмыстар жасап жатырмын. Өрт сөндіру бөлімдеріне де осындай жаңа туннельді қою мәселесі жүргізіліп жатыр. Уже қазіргі таңда біраз өрт сөндіру бөлімдеріне қойып біттік. Толық осы аптада барлығын қоятын болсақ, біз өрт сөндірушілердің қауіпсіздігін толығымен сақтаймыз деп ойлаймын. Мамандарған жасақта азанда келетін, сменге келетін түсетіндер бір 30-40 адам сменге түседі. Біздің департаментте де бір 20-30 адам қызметке келеді азанда. Жалпы 60 адам күнде азанда осы туннельден өтіп отырады. Және мамандарған жасақтың басқа да үлкен өртке шыққан кезде, өрттен келген кезде міндетті түрде машинасын және өзінің сыртқы жаңа өрт сөндіруге киетін киімін дезинфекциядан өткізіп, осындай жаңа қауіпсіздік шараларын өткіземіз.